Черкесскан сөйлейміз, күн яқшы осын бағалы радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында Алимат Матакаева. Береміз соңы хабарларды. Бізім республикамызда Доброгорец деген атты юргісті таған фонды саулықлар төмен болған балалар үшін түрлі кешіліклер ұзғарады. Игілік таулардан бейік деген атпан Доброгорец фондының активистлері міне бір елдің бойында саулықлар осал болған балалардың яшауларын еңілетпе деп қаршы келдір. Черкес қаласының ашханаларының бірісінде озған кешілікті қызықлы етер үшін сосы сауаплық фонда құлығы тұтаған ясадемлер бар күшілерінде салдылар. Доброгорец фондының правлениесінің башысы Армида Джанибекованың айтуына көре, сосындай алемет амалламалар тек саулықлар осал болған балаларға тұл, а олардың ата аналарына да керек. Неге десең, саулай яшауларын, өзлерінің сабилерінің саулықларын беркітуге бағыслаған аналарда тыншаймаға заман табылмайды. А сосындай ерлерде олар да өз балаларман бірге еріклерін язва болақлар. Сауаплық фонды ман озарылған амалламада ДЦП маразы ман, Даун синдромы ман, аутизмін ауритағаннан 100-ден артық сабилер келген еділер. Сол саммалама арқалы біз ауритаған балалардың яшауларын ярасықлағымыз келеді, дейді фондта құлығы тұтаған Диана Семенова. Біз сосы кешілікке 2 айдың бойында зірленгеміз, оны балаларға қызықлы етер үшін бек шалысқамыз. Қонақларымызға бұл байрам ярар деп сенеміз, деді ол. Ертегіде қонақта деп аталынған амалламаға саулы республикадан балалар келділер. Аурудан алданған сабилер ертегілердің сықырлы дүниесіне көмілділер. Байрамға келген балаларға деп иғонлаушылар тәтілі сыпыраларды тізгенеділер. Кешіліктің соңына дейін сабилер ем олардың ата-аналары заманларын қызықлы етіп озғардылар. Оларға деп түрлі конкурслар иғонландылар, ерлар ерландылар. Биылғы ел республикамызда саулықтың елі деп аталынған. Сол манеде саулықлары осал болғанларға, бөтенді сабилерге айырым ес беру икон манелігі болған іс болады. Республиканың Халимат Байрамукова атлы кітапханасында бұл айдың 6-сынан 12-сіне дейін Ноғай әдебиятының имсаниятының юмалығы озды. Юмалықтың қалыбында бірнеше қызықлы амалама болды. Солардың ішінде «Туған тілім, тірі сөз» деп аталған төгерек стол, республиканың халық жазушысы Магомед Керимовтың естелігі кешілігі, республиканың сыйлы мәдениет құлықшысы Рима Утимисова маньологыз, оқушылар ара ятлау конкурсы, оның арасында Ноғай жазушылар 2016 жылдың мерекешілері деген кітап көрсетімі, Ноғай суретшілер Юрий Карасов, Панқошалы Зарманбетовтың графика құлықлары, «Туған тілім, тірі сөз» деген әдебиет көрсетуі тізілген еділер. Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті Баталбек Зитләужовтың аты тек бізім республикада яшайтаған ноғайларға туыл, саулай Россиядың ноғайларына игі белгілі. Ол 30 жылдан артық заман Ноғай дауысы газетасында құлық өтеді. Сонымен біргесіне бірнеше жылдан бервейтін орыс тілінде «Ногайский вестник» деп аталған газетті шығарады. Ноғай оқушыларға Баталбек Владимирович өзінің бе қызықлы еметкір қажауламай атлаулары манем қысқа хабарлары манда белгілі. Әлі 80-ші еллардың басында олар «Ленин Йолы» газеттің бетінде баспаланып, көп сүйушілер тапқанлар. Мереке күнінде Баталбек Зитләужовты құтламаға ямағатшылық әрекетшілері, қалемдасылар емісілеген коллективі иылды. Республиканың міндетлер ара қатынаслар, баспайым көлемлік білдіру амалылар. Министерствосының бас специалисті Людмила Исанова, сосы бізім етекші министерствоның сыйлы грамотасымен Баталбек Зитләужовты сауғалады. Оның басқа болып Ноғай ел регионлық мүлет маданиет автономияның башысы Валерий Казаков бұй ямағатшылықтың сыйлы грамотасын мерекешіге ұзатты. Черкес қаладың бірлік ямағатшылығының башысы Магомед Найманов өз ямағатшылығының атынан ем Ноғай район администрацияның сыйлы грамоталарын Баталбек Зитләужовке берді. Баталбек Зитләужов өзінің Ноғай халқының алал ұлы. Дегенде журналист, ем, язушы,
60 йыллық мерекесіне көп яңы ойларым мен ем ниетлермен жетті. Біз оны құтлап, қалемдасқа ұзақ өмір, берікті саулық ем қалемінің дайымды өткір болған сағынамыз. Күнде қыралымызда 520 почта еверулерді алу орталықлар ашылғанлар. Сондайлардың бірісі яңыларда Черкесте де ашылды. Почта еверулердің орталығының кереклігін яшау көптен талаплайтан еді. Бүгінгі күнде қыралымыздың көплеген мүйіслерінде сосынды бүліклер құлығы өтеділер. Почта құлықшыларының айтуларына көре ендігісі почта арқалы түрлі еверулер етпеге сүйгін яшаушылар ұзын шеретлерді тұрмай құлықларын қысқа заманың ішінде бітірмей ойлақлар. Россияның почтасы деген федералық үкіметлік унитар предприятиесінің Қараша Черкес Республикасы бойынша директор Ахмат Лайпановтың айтуына көре, бүгінгі күнде қала бойынша почта еверулерді алушыларға заманлы еткерер үшін бара малларды қарастырылғандар. Автокөліктер қарарланғандар курьер службасы құлық өтеді. Почта еверулерді алу орталығының ашылуына бағысланған торжестволамаға келгендер әлгі заманға келісілі мекенді жоқлап тергеп шықтылар. Черкес қаласының мэрінің орынбасары Руслан Урусовтың белгілеуіне көре, бізім арамызда саулықлары төмен болған адемлер астулар, сосындай орталықлар арқалылар, қиналмай бұйымларын бітірмей ойлақлар. Айтвозыға керек, ендіден алып, яшаушылар өзлерінің почт арқалы еверулерін тек қыралымыз бойынша тулауының тысында да түзетпеге ойлақлар. Бәлі радио тыңлаушылар, радио берулерімізді бардырамыз. Халқының игі айтулы елшілері қайсы адемнің жүрегінде өктемлі етеділер. Ама өкінішке көп тиісті адемлердің атлары тарихте шаң басып ятадылар. Оларды ярыққа шығару яс несілдің борышы болады. Бүгінгі бізім хабарымыз Икон халқ ауыл мектебінің бірінші басшысы, оқытушы Магомед Джигапиров хақында. Қауғадан алдыңғы йыллар қыралға еңіл туылыдылар. Ямағаттың көвісінде білімлері болмай оқып, язып білмеген шақ еді. Совет власты сол ертіліклерді тайдыру мұратта кішкей ауларда да мектеплер ашып басылады.
Иркин халқауының мектебі Қараша Шеркеш ерінде бірінші школа болады. Ине сонда біріншілердің санында айтулы ярақландырушылар Абдул Хамид Жанибеков, Магомед Санглибаев пен бірге Мусадың ұлы Магомед Джагапиров та қолғатып баслайды. А икон халқауында мектеп ашылғанда ол өзінің ауылының балаларына білімлердің қапысын кең ашады. Менің дадам атамның ағасы Джагапиров Магомед Мусович 1902 жылда Қарамзай ауылында туған. Ол сонда олар әйелде 4 бала болғандар. Ең үлкені Кеусар, оға тетесі Магомед, онан соң апас, кішкелері Хаджа. Олар 1910 жылға шейін сонда яшағандар Қарамзайда. Аталары өліп, соң аналары балаларымен төркініне қайтып келген ауылға. Ауылда оның төркіні қолайлы, бай яшағандар, берекетлі адамдар болғандар. Ноғай айтқандай елде елқысы ақтағы ойы болған. Магомед те, апас та соларға ярдам етіп, малларын қарап, атларын бағып, қырдағы құлықларына да ярдам етіп, бажарып, құлық сүйір болып өстілер. Бұлайды айтып, озғым келеді. Жагапировлардың ата бабалары оқымысылы адамдар болғандар. Айырым сөзді Магомедтің атайы Шериф Ажы ақында айтқым келеді. Шериф Ажы өзі араб тілін білген. Ол медресесі болған өзінің ауыл балаларына білім берген. Жаяу ажылыкке барған екі қайта. Соға сонан себеп Магометті өзінің ата бабаларына ызлап барғысы оқымыслы болмаған мұрат еткен. Икон халқ ауылында бірінші мектеп ашылған заманда Магомед Мусович сол школа несін мектепті басшылаған. Магомед оқытқан көп ясыларды, қызларды, оның оқытқан адамлары Али Апасович, ода Саулай Яшауын школда құлық өткен Казандиев, Джумаев Амид, оның оқытқан балалары Кумратова, Шура, Кумратова, Рабье, ем көп сонда яслар, ем қызлар. Али Апасович Казандиевті танымаған, сыйламаған адам еште жоқ болар. Оқытушылардың оқытушысы дейділер ауылдастары. Көплеген арқа балаларды тәрбиелеген, білім берген ақсақал бүгін өзінің оқытушысын еске алады. Бірінші 7 жылдық школ біздің ауылда болған. Біздің ауылда салынған. Несің біздің ауыл, ең үлкен ауыл біздің ауыл, біздің ауылға салынған. И мында келетен еді. Бөлмешеттен, Адикабілден, фабрикадан орыслар келіп мінді оқитан едір. Бек ұшеніктер көп еді, бек көп. Континент ұшеніктер көп болған. Орыс ұшеніктер көп болған. Яны яқтан орыс ұшеніктер келеді. Орыс ұшеніктер келіп оқытатамы оны. Біз біраз тілден қилала таңық орысша. Нұмаса да оқытаныңық. Мен бірінші ел, бірінші класқа барғаман 1933 жылда. 1933 жыл бек қиынны ауыр жылар болған. Ашылық болған, засуха болған. Адамдар бек қилал яшағанлар, темнемене кенеде школ ашылып, ученикті школға баратамын ойлар. Бірінші директор яңы школда Магомед Мусович Джагапиров. Ноғай шақтатаны бізді. О заманда Асенка не туеді, пәсібәліне системе туеді. Ару яман осал деп езілатаны. Ару яман осал. Атлично бек ару деп езілатаны. Сөйтіп, со заманда сөйтіп оқылатаны. Магомед Мусович бек добросовестный, бек алимет адам еді ол, бек пунктуальный. Ол школға кешігіп не етіп, или бақырып, шықырып, ол сөйліп білген еқ ода, бақырып.
равновешенно сөйлеп, убедительно сөйлетеді. Адемнің есі әлемет зат. Балығында атайының ақында хабарларман тербеланған үйені Сойну Такаев, бұн өзі де ауылдың халқының сыйлы адемі, тевентелі айел басы. Бұн ол туып өсіп келген Аллахпан қызғанмайын сауғаланған ярасықлы табиатлы әділ халқа ауылының йоғардан көздеп, айтулы атай ақында ескен затларды есіне алады. Баласының сыйлы аты оның яшауында икон яуаплықтың ызын қалдырған ақында ясырмайды. Соның үшін болар сөйінде оның аптесі Заремада сол оқытушылық елін сайлағанлары. Өзім атайымды анам айты ескемен 1910 жылда Қарамсай ауылынан көшіп, икон халқа кейген. Анам көп айтып тұратан еді, атам бірінші болып бед училищті құтылып, тоқтамысын икон халқа ауылына учитель болып келіп, директор школы оқылып өткен, бірінші директор школы оқылып өткен, қауғадан алдын, қауғадан соңда бір ел оқылып өткен, 46 жылда директор школы болып. Оны көтер замандар айтып тұратан, ол мен есінде қалып, есінде тұрады. Оның бірге оқылып өткен, оны оқытқан ученіктері, онасын Магомед Мусович пен, мен дедушкамен бірге оқылып өткен, Аля Пасович деп айтып таныды. Оны оқытқан, оннан басқа болып, Кубеков, Аджимарат, учасын мұтқаман уже. Онында айтып тұратаны, олар бірге қылғы өткен. Алақан школында мен оқып, 75 жылда оқығаман. Со заманда Раиса Мурзабековна Алақан школы директор болып қылғы өткен. Ол айтты маға, сенің дедушкаңын бірге қылғы өткен мен, бір кішкей школда, сен ене сөйлеу заманда сен оқытаман деп. Ару-ару деп соны айтқан сөздер есінде тұрады. Оны келіп мен анамға айтқанда, аша анамды айтты, бірге қылғы өткелінер бірге оққандар деп. Әне сөйтіп анам сөздерінен білемен, что дедушка Магомед Мусович 90-ші школында директор болып қылғы өткен. Өзімді 87-ші жылға дейін икон халықтың школында қылғы өткен. Сол заманда маған икон халықтың әсіл учителлері айтқан еді. Сенің дедушкаң мына школда, мына кішкей школда директор школы болып қылғы өткен деп. Завтықан Касаевна да айтты, оның басқа учителлер да айтты, Зоя Мусовна да айтты, айттылар олар, что мен дедушкам да школда директор болып школы. Сол затыларды мен көтеремді есімізді тұрып, өзімді школды құтылған ұсын сыра нетіп, мұрадым болып, институтқа учитель болмаға мұрат етті, мен өзім мұрадыма еттім. Мен атайым Жагапиров Муса Магомедович нақында анамнан көп хабарлар естігемін. Ол бек тервиялы, әдетлі, йолы болған деп. Ол қауғаға барғаннан соң қауғадан ауырып 1944 жылда қайтып келген. Сонан келгеннен соң тоқ үйкон халықтың кішкей мектебінде директор болып, басшы болып құлық өткен деп. Көп книгалар ма нелермен алысып, балаларға білім беріп тұрған деп айтатан еді анам. Онан басқа да ол Еркен халқы ауылындағы мектепте де оқушы болып ішілеген деп айтады анам маға. Ар заманда да анамның сөзі есімде қалған. Ол ар заманда да дейді айтып озатан ет дейді. Әдетлі болыңыз, әдетлі еллі болыңыз, иконды сыйлаңыз, кішкейді сүйіңіз деп. Түз елді айырыңыз, оқу білімді білмеге ардайымды шалысыңыз деп айтатан еді деп айтатан еді. Әм сон үшін болырды бізім тұқымымызда оға ұсап оқушы болғанымыз біз қардашым да, мен де бізден туған қызларымыз да оқушы болып школда істілейміз. Ол айтатаған еді, оқуға көп балалар кемейді, школға көп балалар кемейді аған еді. Неге десе, кеймеге ек, аяқларына, үстілеріне кеймеге ек, кітаплары ек. Деп, олар тетрад книга таппай, көп қиланып, газетлердің шетіне жазатаған еділер деп. Ручка тап, сиядан етілген ручка малып, жазып қиланатан еді. Школларда суық еді, тоңсалар да бірге сек балалар школға оқу білім алмаға келетаған еді. Көплері келе алмай, өз үйінің құлықларын етіп, келмей қалатаған еді деп айтатаған еді. Құры балыларға то олардың өздеріне де құлық өтпеуі қиын болғанда айтып тұрған өзінің баласына, қызына, менің анамға.
Китаплар жоқ дейді, көп кешелер мен көп құлық етеді ағанек дейді Жәнібеков бан. Көп құлықлар етеді ағанек сол ноғай грамматикасынан. Магомед Мусович Джагапиров яшаудан ерті тайған үшін оның ярықландырушы ісі босына кетпеген. Көплеген оқушылары түз елға мініп, оқу білім алып, мүлетінің атын сыйман айттырып келгендер. Ат тұяғын тай басар дегенге ұсап, бұңғы күнге оның тек енлер туыл әлі еншерлері де оқтушының атын алдыға сыйман айттырып барадылар. Магомед аз яшаған, аз яшаса да яшауында ноғай мүлетінің өрленуіне икон күшін берген. Икон халықтан басқа ол еркен халқ ауылында да құлық өткен. Еркен халқ ауылында да, біздің ауылда да құлық өткен заманларында оға қонаққа келеті әнеді үйгі Абдулхамид Жәнібеков. Менім анам оларға түрлі зияпетлер етіп, сыпыра тізіп, сыйламаға сүйеті әнеді. Олар кешелермен отырып, ноғай грамматикасын түзетіп, оның ақында керек затларды айтып, планлар түзіп, сүйтіп, ұнафа етіп тұрдылар бір-бісімен кеңесіп. Сүйтіп, Магомед 1941 жылға дейін құлық өтті школада. 1941 жылда қауға басланды. Қауға басланғанда көплер яс яуқа, яслар, қызлар аталығын сақламаға қауғаға жолландылар. Магомед де өзінің бебесі Апасман бірге қауғаға кеттілер. 1944 жылда ол яралы болды, яралы болып үйге қайтты. Сол ауыр яралардан игі бола алмай 1946 жылдың март айында яшаудан тайды. Ол яшаудан Магомед тайса да оның яшауы бос кетпеген. Оның артында қалған жалғыз қызы дәдесінің икон татым хайелінде аса күшік болып өсті. Білімлері болмаса, ауыл балалардың келектегісі жоқ. Тек білімлер арқалы мүлеттің алдында кең амалылар ашыладылар. Тек білімлер арқалы халық өрленеді. Бұл сөздерді Магомед Джагапиров ие айтатаған еді. Оқытушы, ауыл мектебінің бірінші басшысы Магомед Мусавич Джагапировтың 115 жылдығына рас барып, біз оның атын халықтың есіне тағы да бір салғымыз келеді. Етілінген игілік мұтылмасқа керек. Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің бүгінгі берулеріміз соңына келділер. Оны сізге деп әзірлегенлер журналист Алимат Матакаева, звукорежиссер Ансар Кубанов. Тыңлаңыз бізді Россия каналында күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшылық баңалыңыз.